аға осы ә, сізді енді өзіңіз де әлеуметтік желіні қарап отырған шығарсыз соңғы бір он шақты күнде әсіресе жаңағы әлеуметтік желіде ел жұрт желі қолданушылары бір көп іздеген сияқты сіз туралы көп жазған сияқты өзі бір танымалдық рейтингіңіз біразға барып қалды ғой деймін өзі сізді біреулер шетелге қашты дейді біреулер ұсталды дейді енді енді біреуден қайда жүрсің деп сұрау шында меніңше әдепсіздеу сұрақ бірақ дегенмен енді жұрттың сұрап отырған мен де сұрағым келіп отыр соңғы он шақты күнде қайда жүрсіз қайда болдыңыз ерлан енді мен қайда кетем елдің ішіндемін осы ел көрген ауыр күндерді бізде елмен бірге басымыздан өткеріп жатырмыз халықтың ішіндеміз біріншіден біз қашып кететіндей бір олигарх емеспіз шамадан шамадан ақшамыз жоқ шығып кететін самолетім мен дубайда күтіп тұрған виллам жоқ қарапайым халықтың рухани қызметінде жүрген адам болғасын осы елдің ішінде бізге сұрақ қойып жүрегіне бір тыныштық іздеген адамдардың сұрағына жауап беріп әлеуметтік желіде ә, байланыста отырмыз енді осы мүмкіншілікті пайдаланып мына қайғы шегіп ә, отбасында жақыннан айырылып ә, үлкен қайға батып отырған отбасыларға көңіл айтқым келеді тас түскен жерін ауыр алла тағала енді осындай қайғыдан қасіреттен елімізді жұртымызды аман сақтасын ешкім бәлені басыма келсін демейді ғой бірақ алланың тағдыры болып жатыр алла сабыр берсін деп айтқым келеді демек желіде жазып жатқандай шетелде емессіз қазақстандасыз ұсталған жоқсыз не үшін ұсталамыз енді біз бір қылмысқа қатысымыз жоқ болса екіншіден әлгі сезікті секрет дегендей бір жаққа қашып кететіндей қылмысымыз болмаса ә, астымыздан су шыққан жоқ қой осы елдің ішінде қызметімізді жалғастырып телеканалдың жұмысын жүргізіп халықтың ә, сұрақтарына сауалдарына жауап беріп отырмыз ал <рес> бекболат тілеухан ағамыз ше ол кісімен хабардасыз ба байланыстасыз ба иә байланыстамын ба? ә, бекболат ағамыз өткенде ақпарат құралдарында айтқандай сол парламенттегі соңғы жұмыстарының бәрін тиянақтап енді халықаралық беделді этноспорттың орынбасары ретінде ә, түркиядағы сапарына дайындалып жатыр ә, былайша айтқанда қазір ә, жаңа жұмысқа кірісу алдындағы үлкен қарбаласпен жүр Құх. енді бекболат ағамызды да бір қосып сұрап жатқан бір себебім осы еліміздегі болған осы соңғы қанды оқиғаларға бір сіздерді бір байланыстырып жатқан жазбаларды да көзіміз шалып жатыр ғой ол. оларға бір неге үндемей жатырсыз неге жауап бермей жатырсыз әлде бір басқа себебі бар ма бір түсіндіріп жіберіңізші осыны жалпы енді бізге бір күннің ішінде бір жүздеген әртүрлі жалалар жабылып жатады оның бәріне жауап беретін біріншіден уақыт та жоқ екінші әлгі ақталсаң жартылай кінәлісің дегендей ол бір ақталатын да жеріміз жоқ өйткені себебі болып жатқан жағдайлардың бір шалығының да бізге қатысы болмағандықтан не деп жауап бересің Үйі. енді ит керуен осы соңғы біз осы қоғам қайраткері ретінде рухани ағартушылықпен айналысқан 15 жылдың ішінде не жалалар жазылмады не жағдайлар айтылмады бірақ еш ешқайсысы ол дәлелденіп жатқан жоқ немесе ол айыптар алдымыздан шығып жатқан жоқ сондықтан біз өз жұмысымызды жалғастырып жатырмыз Құх. енді қазір қазақта сөз бар ғой ә, адам көбінде барды көрмейді іздегенін көреді деп Құх. сен біреуді кінәлі ретінде көргің келетін болса оны тауып аласың сол сияқты енді бізді қасқырдың аузы жесе де қан жемесе де қан дегендей елдің алдында аты шулы болған аты шығып тұрған адамдарды бір іске байланыстырса әлгі омар қайям атамыз айтқандай ұм, сен шындықты айтсаңда адамдар әдем өтірікке сенгісі келеді дегендей ұ, шын мағынасында бір әдемі өтірік қисынды өтірік айтылса жұрт соған сенгісі келеді біз бұрын тергеушісі көп қоғам едік бір бірін тергеп бі жататын бірақ соңғы кезде елдің бәрі сот болып кетті үкім шығарумен айналысады да болды кестім піштім бұл сондай сөйтіп сен жайында бір сыртыңнан үкім шығарады бірақ біраз уақыттардан кейін ол олай болмай шығады сол кезде жатып келіп ренжиді неге ол сондай еді ғой оны сондай деп айтып жатыр еді ғой жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды ол солай еді ғой деп шырылдайды сондықтан біз ұм, аңысын аңдып артын күтіп бұл қалай болады екен мүмкін олай емес шығар дегеннен гөрі жоқ бұл солай деп үкім шығаратын қоғамға айналып кетті қой сол ә, адамдарға жүрегіне салмақ қазіргі уақытта жүйкесі тозады ә, сондықтан да ә, біздің бізге қатысты айтылып жатырған ә, әртүрлі ә, айыптауларға еш қатысымыз болмағандықтан жүрегіміз таныш, көңіліміз орнында білетін ел біліп отыр ә, танитын ел таниды ал енді бағанағы айтқандай адам барды іздемейді іздегенін көреді деген тәмсілмен өмір сүріп жатыр ғой жақсы мұхамеджан аға осы соңғы күндері президент тоқаев елбасы әулетінің адамдарын әртүрлі қызметтерден алып жатыр қызметтен шеттетіп жатыр осы оқиғалар сізді бір уайымға жетелей ма уайымдата ма мазалай ма сізді мен оған не қатты уайымдауым керек темір құлыбаевпен бірге мұнай сатып жатыр ем қайрат шәріпбаепен бірге газ сатып жүрмн қатардағы азамат ретінде кезі келген жерде елбасы әулетіндегі кейбір адамдармен сыйластық сырластық сұхбаттас болдық сондықтан өмір өзінің көшімен кетіп бара жатыр енді қызмет деген ол сондай нәрсе ғой ол ешкімнің атасынан қалған мұра емес ол қызмет бүгін менің қолымда бүгін ертең сенің қолыңда ол сондай дүние бір белгілі бір әулеттегі белгілі адамдардың қызметі түгілі атақты династиялардың да ә, ақыры болған ә, империялардың өзі ә, соңында ә, тиянақ тапқан сол сияқты ол ауыспалы өмір біз мысалға чиновниктардың ә, шиновниктар ауыса береді ә, лауазымдағы адамдар ауыса береді ырыс ауыспасын халықтың ырысы қалсын шынжырбалақ шұбартөс бек кете береді бірақ елдің берекесі кетпесін қазақ айтады ғой әлгі етеге кетсе бел қалар бектер кетсе ел қалар берекен кетсе нең қалар деп сондықтан ол ауысып жатқаны ауыс түйістің болып жатқанына уайымдамауымыз керек елден береке кетпесе екен деп соған уайымдауымыз керек енді елбасымен араласты дегенде елбасының әулетіменен кім араласпады мысалға ә, болат ағамыз бен ескендір бағамыз ағамыз қандай сыйлас сырлас болып жүрді темір құлыбаевпен мысалға ана нұрлан абдуллин сияқты әншілер дос болып ба араласып жатты мен қайрат сатып сатыбалды ағамызбенен аға бауыр болып ба араласып жаттым бірақ мен ешкіммен ол жерде тиын Тейн теңге жасап бизнес партнер әріптес болып немесе бір саяси алдыма мақсат мұрат қойып араласқан адам емеспін тек рухани тұрғыдан айтыскер ақын ретінде мені елбасы жақсы көрді кейін рухани ағартушылық жұмыстарыма ақыл кеңес беріп тұрды сондықтан әркімнің өзінің бір араласатын ракурсы бар Мен де сол ракурсы тұрғысынан араластым сондықтан қазіргі уақыттағы біздің мемлекет басшысы тоқаев біреуге зұлымдық жасап жатыр деп ойламаймын барлығы президенттің өте бір әділ шешімдерінің арқасында жүзеге асып жатыр елбасы өзінің 30 жылдық отыз жылдан астам қызметінде ақырына жеткізе алмай кеткен шаруалар бар тоқаев сол шаруаларды өзінің құзыретін пайдаланып ақырына жеткізіп қазығын қағып ө, түйінін түйіп жатыр хирургиялық шеберлікпенен үлкен шаруалар атқарып жатқанын біз қазір көріп отырмыз себебі елдікке тиіп кетпей мемлекеттің іргесін сөгіп алмайтын мынандай терактілер болып жатқан мынандай аласапыран жағдай болып жатқан кезде осы жерден елді аман есен елдікті мемлекетті аман есен алып шығу бұл үлкен нәрсе мен бүгін ә, кеше бір постымда қаһарман ә, тоқаев деген сөзді қолдандым мен осы сөзді әдейі қолдандым неге себебі ә, қызметке мына президенттікке енді араласып жатқан ә, мемлекет басшысы жұмысқа ә, келген кезде арыста жарылыс болды ана жетісайда су тасқыны болды одан кейін біздің батыс өңірлерімізде қуаңшылық болды қаншама ауыр жағдайлардан кейін мынау аласапыран қаңтардың қасіретті күндеріне тап келдік міне осы жағдайдан да мемлекеттің іргесін сөкпей біреудің сыртқы күштердің жемі болмай алып шығу бұл шынында да біз қазір бағалай алмайтын бір үлкен құндылықтар деп ойлаймын белгілі бір адамдардың қызметтен алып жатса белгілі бір адамдарды шеттетіп жатса немесе елбасының кешегі мейіріміменен ә, қамқорлығыменен байыған адамдардың қаржы қаражатын алып халыққа ұсынып жатқан болса халықтың қорына қазақстан халқының қорына аударып жатқан болса бұл ә, тоқаевтың ә, біреуге жасап жатқан зұлымдығы емес керісінше әділдігі деп айтар едім аға өзіңіз де айтып қалдыңыз ғой бір елбасының бауыры қайрат сатыбалды мырзамен жақын қарым қатынаста екеніңізді және оны ел де жақсы білет. жалпы желіде жазып жатқан тағы бір жазбаларды айта кетейін мұхаммеджанның Кришасы қайрат сатыбалды еді енді ол крышасы жоқ күнің бітті деп жазып жатыр енді шынымен крышаңыздан бір крышамнан айырылдым деп қорықпайсыз ба ерлан біріншіден біз бір нәрсені білуіміз керек әр пенденің бір құдайдан басқа крышасы жоқ крыша деген кімге керек Криша бір адамға байланған болса біреу немесе бір сектаға байланған болса немесе бір қандай да ұстазға байланған болса ол соның крышасы шығар өйткені соның айтқанымен жүріп айдауыменен тұратындай ал біз қай заманнан бір құдайға сиынып тағдырымызды бір құдайға тапсырып бір құдайға тәуекел етіп жүрген адам болғандықтан бізде криша жоқ қайрат ағамен ортамызда керемет сыйластық бар аға бауыр ретінде сыйласқанбыз қазақтың бір қамкөңіл иманды жігіті болса қайрат ағадай болсын қаншама өтініштермен бардым қайрат ағаммен мен бір күнде әлгі бірге шай ішпесе тұра алмайтын күнде бірге жүріп жұбы жазылмайтын адам болған жоқпын бірақ халықтың ә, игілігі үшін ұлттық өнердің игілігі үшін көп өтініштермен бардым алдына мына қазақтың айтысы қамқорлыққа мұқтаж болып жатыр мына жүрсін ағамыз жалғыз өзі ә, жаяудың шаңы шықпай жалғыздың үні шықпай жатыр сіз бір шетіне көмектесіңіз деген кезімде бүкіл республикалық деңгейде осы нұр отан қолын алмастан бұрын айтысқа қамқорлық қылған қайрат ағамыз қайрат бүкіл қазақтың айтыскер ақындары риза болды ақ батасын берді осы ринат зайытов мына айбек қалиев осы серікзат дүйсенғазин мына еркебұлан қайназаров мейірбек сұлтанған сияқты қаншама аузы дуалы ақындарымыздың барлығын қасиетті меккеге апарып зәмзәм суын ішкізіп сол жерде елге жұртқа халыққа дұға қылуына мүмкіншілік жасағанда сол қайрат ағамыз болатын қаншама батыстағы шығыстағы ақындарды алаламастан астына темір тұлпар мінгізді бір 20, мен ұмытпасам қайрат ағаның себебімен жиырма шақты қазақтың айтыскер ақыны мәшине мінді айтысқа қор болды ұлттық спорттың осы деңгейге жетіп халықаралық дәрежеде ә, танылуына мысалға қайрат аға себепкер болды сондықтан ол біз адамшылығын ә, әділін айтуымыз керек біз қаңқу сөзбен долбары мен тұспалдың ортасында өмір сүретін адам емес кәдімгі ақиқатпен дәлелдің ә, нақты құжаттың негізінде сөйлеуіміз керек сондықтан енді ә, ойбай қайрат аға намаз оқиды екен деп оны ә, террористпен байланыстырып ойбай қайрат аға қажылыққа барады екен деп оны экстремистпен байланыстыру ол аққа құдай жақ ол бүгін бұл сөздер ә, бүгін айтылып жатыр бірақ ертең ұмытылатын сөздер бұның қайрат ағаға еш қатысы жоқ мысалға пенде болған соң кемшіліктер болатын шығар ол кісіге де риза емес адамдар бар шығар бірақ бір нәрсе бар да патшаның інісі болу деген сынақты көбіміз көрген жоқпыз да жалпы президенттің оның үстіне тұңғыш президенттің інісі болу дегеннің өзі ол бір сынақ нәрсе патшаның інісі болмақ түгілі жұмабектің бажасының не істегенін бәріміз көріп отырмыз ғой көріп отырмыз ғой сондықтан ә, қайрат аға сол елбасының інісі болғанына қарамастан маңдайын сәждеге қойып құдайын танып осымен бір қыз келіншектің көз жасына алланың алдында бір күнәға қалмайын деп бірнеше қазақтың қызының бағына ашып ә, ата дәстүрменен ә, отау үйлерін ұстап қаншама қазақтың жігіттеріне қамқор болып ә, жұрттың имандылыққа ізгілікке ә, бет бұруына жағдай жасап жатыр қайрат ағамыз бізбен ғана дос емес ол мысалға бас мүфти наурызбай қажымен де дос ол ә, еркінбек қари секілді қаншама қарилармен дос егер қайрат ағамыз бір теріс ағымда қайрат ағамыз бір жаман жолда болатын болса онымен бірге дос болған муфтияттағылар онымен бірге дос болған қазақтың қаншама қайраткер ұл не қарап жүр сонда сондықтан қайрат ағамыздың біз қарапайымдылығына ә, жомарттығына елге жұртқа жасап жатқан қаншама ә, жобаларына біз куә болған адамбыз сондықтан біз көргенімізді айтамыз мүмкін ел сырттан ә, жобалап ә, ол осылай шығар деп тұспалдап айтатын шығар бір дүниелерді а бірақ біз қасында жүргендіктен көргенімізді айтамыз қазақтың бір мықты жігіті болса ол қайрат ағадай болсын қазақтың қамқор адамы болса ол елбасындай болсын мен бұл сөзді айтудан еш ұялмаймын себебі көзім жеткен нәрсені айтып отырмын осы қайрат ағамызды да шетелде шетелге қашты дегендей пікірлер өріп жүр ғой қазір соңғы рет бір құпия болмаса қашан сөйлестіңіз мен қайрат ағамен кеше сөйлестім астанада елбасының қасында ал самат әбіш мырзамен ше бір қандай қарым қатынастасыз енді ол кісі құпия органдардың басшысы болғандықтан бір терең сырлас сұхбаттас болған адам емес бірақ жиын тойларда жақсылықтарда ізгіліктерде ә, кездесіп қалып жатамыз маған ол кісі салқын қанды бір сондай бір әрдайым ойдың үстінде жүретін адам секілді ғана әсер қалдырды ондай бір терең қарым қатынасым жоқ жаңа крыша дегеннен шығады ғой осы сіз басқаратын осы тәлім тв арнасының да крышасы жаңа қайрат алды деген әңгімені ел көп айтады енді ары қарай тәлім твның болашағы қалай болады бұл тағдыры қайрат ағаға немесе белгілі бір тұлғаға байланған жоба емес қой қайрат ағаны танымай тұрған кезде де мен қазақтың мұхаммеджаны болып айтыс сахнасында самат әбішті танымай тұрған кезде де біз елге қаншама ізгі жобаларды жүзеге асырғанбыз өмірдің бір белесінде бұл кісілердің қамқорлықтарын ағалықтарын көрдік өйткені мен қайрат ағаны неге аға деген сөзбен айтып отырмын себебі аға деген сөздің ішінде көп жақсылық бар аға деген сөздің ішінде мейірім аға деген сөздің ішінде кешірім аға деген сөздің ішінде қамқорлық қаншама жақсылықтар ақыл кеңес деген сияқты нәрселер бар сондықтан бұл асыларына құдайдың қазаққа берген бір қазынасы бұл асыларынаның қазіргі уақытта тәлім тв өзгерген үлкен жобаның тілеуін қазақстанда қаншама әжелер тілеп отыр қазақстанда қаншама аталар тілеп отыр қаншама жастар содан өзінің өміріне рухани нәр алып отыр сондықтан бұл тағдыры белгілі бір тұлғаларға белгілі бір адамға байланған емес бұл қазақтың бағына берген қазақтың өзінің бір рухани қажеттілігін қанағаттандыруға берген алла тағаланың бір нығметі деп есептеймін сондықтан қазақ барда насихат бар қазақ барда тәлім бар ол тәлім тв болып жұмыс істей тәлім тренд болып жұмыс істей ол қазаққа тәлім керек екені анық сондықтан ол жаба өзінің жалғасын табады бұйырса аға осы күні кеше ғана нұрсұлтан назарбаев елбасымызға бір ода арнап жүрген біраз адамдар әлеуметтік желінің тілімен айтатын болсақ бір сальто тастап жатыр мысалға 19 он тоғызыншы жылы екі жылы елбасы президенттіктен кеткен кезде бір көзіне кәдімгідей жасалған азат перуашев ол кісіні қазір жай ғана бір зейнеткер деп атады күні кеше ғана шықты мысалға ол елбасымыз туралы екі мыңыншы басында бәйтерек деп бір поэма жазған несіпбек айтулы ақсақал О, ондай дүниені жазғаныма өкінемін деген сыңайдағы пікір айтты мырзатай жолдасбеков елбасы туралы әңгімені давай прекрати деп тыйып тастағанын да оқыдық осы недей құбылыс өзі бір құбылыс па әлде құбылу ма бұны не деп айтамыз енді ол кісілер бір елбасының қадірін білмей отыр немесе жақсылығын танымай отыр деп айта алмаймын ол мына қоғамдық бопса мен талқыдан қорқады ғой несіпбек ағамызда мырзатай ағамызда ол бір елбасының жақсылығын білмей қалды немесе бір аяқ сатып кетті деп ойламаймын мына қоғамда қазір ә, үлкеннің сөзін қадірлейтін немесе қадірлі адамның басын ардақтайтын адам азайып бара жатыр да сен әлеуметтік желіде немесе қайсы бір жерде бір өз пікіріңді шынайы пікіріңді айтсаң сен жан жақтан талап жейді қазақтың сөзі бар ғой жаман мақтанып жақсының жағасынан алдым деп дегендей қазір үлкен ба ақсақал ма қария ма абыройлы ма атақты ма ешкімге қарамайды әбіш кекілбаев сүрініп кетті ма оны талап жейді тоқтар әубәкіров ұнамай қалды ма оны талап жейді талғат мұсабековтың бір батырлық еркелігін байқап қалды ма оны талап жейді осы сияқты жалпы қоғамда біз қадірлі адам қалдырған жоқпыз қазіргі уақытта сондықтан бір осы сөз айтадау, осы бір пікірін білдіреді деген адамдар менің ойымша осы талап жейтін талқыдан қорқады немесе бордай қылып езіп жіберетін бопсадан қорқады деп ойлаймын ал сіздерше енді сіздер айтып жүрсіздер ғой осыны бопсадан қорықпай талқыдан қорықпай батырсыздар ма мәселе батырлықта ғана емес ерлан біз өмір бақи осы ритмнен шыққан жоқпыз мысалға жаңағы ағаларымыз көбінде кеңестік кездегі үлкен бір аплодисменттердің алақан ұруыменен жұрттың алдында арнайы дайындалған жиналыстарда сөйлеп бір басы аяғы пішілген жиындарға сұлу тораттай кіріп сұлу тораттай шығып жүрген кісілер ғой ал біз кішкентайымыздан айтыс сахнасында өстік сондықтан жалпы айтысу біреудің сөзі өтіп кеткен кезде соған сабыр қылу деген нәрселерге кішкентайымыздан иммунитетіміз бар оның үстіне жасыратын несі не бар ол бір мақтанатын нәрсе емес біз криминальный тараздан шықтық біз бала кезімізде көзімізді ашып 13-14 он төртке келіп таразда бір бозбала болып көшеге барған кезде кәдімгі бес алты жігіт тұрса ортасын тіліп өтуді бір батырлық санадық бес алты адам ысқырып шақырса соларға кеудені көтеріп баруға бір жігіттік деп санадық кейін 90 жылдардан кейін біз алматыға келген кезде ә, жұрттың бәрі рекет елдің бәрі бандит болып жүрген кезге тап келді біздің бүкіл студенттік кезеңіміз разборка жекпе жекке шығу анау ананы іздеп жүр анау ананы орнына қояйын деп жүрген өмірдің ішінде өтті сондықтан диірменде туған тышқан дүбірден қорықпайды дейді қазақ біз қазір біреу мені бопсалап жатады тиісіп жатады сыртымнан сөйлеп жатады ғой маған ол нәрсе бір табиғи нәрсе сияқты бұл өмірдің өзі сияқты да өмірде біреу, біреу біреуге тиіседі біреу біреуді шұқиды біреу біреудің күшін көреді біреу біреудің жаңағы жүрегінің духын байқап көреді өмір өзі осыдан тұрады сондықтан қорықтың ба қораға кірме дейді қазақ ал енді тәуекел еттің ба онда тірлігіңді жалғастыру керек сондықтан мен елбасының қадір қасиетін білдім ба немесе қайрат ағамыздың қамқорлығын көрдім ба оны мен қай қоғамда болса да қай ортада болса да айтуға дайынмын ал енді мен елге арандату жасап жатқан жұртты алдап сулап жаңағы отқа итеріп жатқан адамдардың арамдығын байқадым ба ел не ойлайды деместен ол ақиқатты да айту, айтуға ештеңке кедергі емес сондықтан енді ол ағаларымызға ренжийін десең ренжи себебі неге қазір, қазір, қазір біз медиа биографиямыздың негізінде өмір сүріп жатырмыз медиа биография деген не ашып қалсаң ватсаптан бір хабар кеп тұрады комментарийдан біреу келіп тұрады біз қазір боттарменен неше түрлі фейктардың бодауында кетіп бара жатырмыз ғой мысалға бірнеше бір жақсы мақала шығады астында боттар мен фейктер ей бірдеңке жалағыш жағымпаз оңбаған ә, биліктің құйыршығы деп 5-6 комментарий жазылса алтыншысында байқамай иә оңбаған жағымпаз деп жазып кете береміз да анау жазып жатқан адам кім оған кіріп беті бар ма түрі бар ма фамилиясы бар ма? ол кім демейміз бір авггд деген ат қойып алған біреу оңбаған ә, жағымпаз деп жазса ойланбастан астына бізде ой -о, сұмпайы екі жүзді біресе анандай деп біресе мынандай деген сөзді жазып кете береміз былайша айтқанда қазақтың ақ көңілділігін, қазақтың жүректілігін қазақтың батыр мінезділігін әркім пайдаланып кетіп жатыр өзінің мүддесіне кешегі қанғасап алматыда болған жағдайда да біз соны көрдік біз қазіргі уақытта ә, төбемізден төмен қарай сорғалаған ақпараттардың заманында өмір сүріп жатырмыз қазір өзінің пікірімен өмір сүріп жатқан адам жоқ адамзат біреулердің пікірімен өмір сүріп жатыр да адамзат ол қазақ орыс француз неміс емес жалпы адамзат өзі кімнің пікірімен өмір сүріп жатқанын ұмытып қалды қазір Қым. мысалға facсбукқа ә, бір екі ә, мың адам досың болса сол екі мың адамның ауанында өмір сүресің 200 адам саған лайк басса солардың ыңғайында кетіп бара жатқанын өзің де байқамайсың немесе инстаграмда белгілі бір парақшаларға өзіміз тіркеліп аламыз да солардың атмосферасында өз бидайымызды өзіміз қуырып жеп отырғанымызды білмейміз да а мына жақта орыс тілділер басқа нәрсені айтып жатыр мына жақта ө, шетелде өмір сүріп жатқан қазақтар басқа нәрсені айтып жатыр а бірақ біз өзіміз тіркеліп алып төңірегімізде бізге комментарий жазып лайк басқандардың атмосферасында өз қазанымызда өз майымызға өзіміз қорылып жатқанымызды ажырата алмаймыз бізден де басқа адамдар бар екен, бізден де басқа пікірлер бар екен, бізден де басқа варианттар бар екенін ұмытамыз сол себептен де біз жаңағы құлашымызды кең жая алмаймыз енді жаңағы мырзатай ағаларымыз несіпбек ағаларымыз неге ә, ашық аузын толтырып пікір айтпайды деп жатырмыз ғой себебі ала ұйын шым шытырық ши қотыр ми батпақ кеткен мына әлеуметтік желідегі бопсы мен талқаға ол кісілердің денсаулығы да жүйкесі де дайындығы да жоқ ол кісілер кәдімгі кітабын жазып елдің алдында зиялы болып бір белгілі бір орталарда белгілі жерде батасын беріп жүрген кісілер ғой мынандай қым қуыт көкпарды көрген жоқ былайша айтқанда бәйгенің атын көкпарға сала алмайсың ғой немесе көкпардың атын паратқа мініп бара алмайсың ғой сол сияқты әр адамның өзінің өмірдегі орны бар ал қазір әлеуметтік желі деген ол бір жабайы көкпар сияқты ғой ол жерде қамшының ұшы тиеді ә, аттың басы тиеді саған ол жерде біреу сенің қабырғаңды күйсетіп кетеді арт біреу кім ұрып кеткенін кім не істеп жатқанын білмейтін әлеуметтік желі деген бір жабайы көкпар сияқты соған жүрегің шыдай ма көкпарға түсесің соған бетің шыдай ма көкпарға түсесің а бетің шыдамай ма а а а деп сырттан отырасың бірақ енді неге оны ә, сатқындық емес деп отырсыз аға енді заманы дәурені өтіп бара жатқан адамдан ә, пікірін жаңағы желінің сөзімен айтқанда сальто тастау сатқындық емес не енді бұл енді бар ғой осы егер сатқындық деген нәрсе ә, бар деп есептейтін болсақ сатқын емес қазақ мүмкін миллионнан біреу шығар неге себебі біреу бі әйелін сатып жүр біреу күйеуін сатып жүр әлеуметтік желіде қым қиғаш қызыл қырғын махабат болып жатыр қазір ойнастың есебі жоқ Күйеуін айта алмайтын қаншама әйелдің сыры бар әйелінен жасырып жүрген қаншама еркектің жыры бар егер біз осының барлығын мысалға сатқындық деп есептейтін болсақ сатқындықтан аман адам жоқ та жалпы қоғамда сол себептен мен қазір бас сап біреуді айыптап немесе оған бірден сатқын ол деп үкім шығарғым келмейді неге өзім содан таяқ жеп жүрген адаммын қалай сонда өйткені ә, сен мысалға қазақтың қыздарының құқығын қорғап осы қазақтың қыздары жыламаса екен қазақтың қыздарын алақанға салатын жігіттер көбейсе екен десең біреулер сені алады да бұл қазақ қыздарын жерге тығып жатыр бұл сексолог болып кетті бұл вообще жыныстан басқа нәрсе әңгіме айтпайды деп сені бұрмалайды ол саған еш қатысы жоқ дүние еді сол сияқты әлеуметтік желіде әртүрлі әділетсіз пікірлердің астында жүргендіктен мен де бір пікір айтылып жатқан тұлғаны көріп қалсам бірінші соны ақтауға тырысамын ол үйтпеген шығар мүмкін мүмкін басқа ойы бар шығар дегендей да бірден мысалы бірден үкім шығаруға асықпаймын өйткені үк, үкім шығаратын адамнан аяқ алып жүре қазір қазір ана ә, пештің түбінде от жағып отырған әйел де ана министрдің қасында қағаз толтырып отырған хатшы да ә, анау парламентте отырған елдің бәрі бір біріне үкім шығарумен айналысып жатыр бір бірін бір біріне жылу көрсетіп жанына үңіліп жатқан адам жоқ керісінше бір біріне үкім шығарумен айналысып жатыр мысалға біз қазір айтамыз ғой енді мына теракті болған жерде бүлік болған жерде неше түрлі снайперлер болады неше түрлі арандатушылар ортадан ал біз күн сайын өміріміз виртуалданып бара жатқан цифрлы дүниеге кіріп бара жатқан адамзатпыз ғой негізгі өміріміз қазір біздің виртуалды әлемге кетіп бара жатыр ал ол жақтағы киллерлерді не істейміз ол жақтағы арандатушы подстава жасайтындарды не істейміз біз сол ауып бара жатырмыз Мысалы, молдаларымыз айтады бір адамның көңілін қалдыру қағбаны бұзғаннан ауыр дейді қалған көңілдер жабылған жалалар реніштер ауыздан кіріп шығып жатқан ақ ит көк иттерді қалай қыламыз қаншама қазақтың бір біріне көңілі қалды ғой қазір мен оны билік деп халық деп бөлмей ақ қояйын жалпы қазақтың қазақтан көңілі қалып тұр да өйткені бір бірлерінен ең соңғы сөздеріне дейін айтып қойды өліп қал омырам қат ләғнет жаусын дегендей бір біріне уже ең соңғы сөздерді айтылмау керек сөздерді қазақ айтып қойды қазір сөзінен қайта алмай отырған адам көп та қазір өйткені ауыр сөздерді бір бірін айтып қойған кеше ғана жағымпазданып жүріп бүгін басқа пікірге көшу сатқындық емес қой біреулер үшін сатқындық ол біреулер үшін қорқақтық деп есептеймін біреулер шынымен сатады кәдімг шын мағынасында сатып тұр ал біреулер қорқып айта алмай тұр өйткені қорқақ адам көп негізі сатқындықтың өзі сол қорқақтықтан келіп шығады мысалы қазір өте биік деңгейдегі құзырлы орынның адамдары ә, отанға деген сатқындыққа байланысты измена деп ұсталып жатыр ғой мысалы осының түбін түбін қуып келсең түбінің ар жағында қу дүниеге құлшылық жатыр ғой мына қу дүниені ар намыс ұят абырой деген нәрселердің бәрін аяққа таптып, мына аманат болып жүктелген қызметті бизнес құлқыңның ә, қажетін өтейтін бір тұғыр қылып алған адамдар ғой ең соңында дүниеге берілген кезде адам сол дүниені қорғау үшін қорқақ болып қалады өтірік айтады сол өтірік айтудың арты аманатқа қиянат қылу оның арты елді мемлекетті жерді сенген қалыпты сату алып келеді сондықтан сатқындықтың да негізі қорқақтық қой аға осы соңғы 30 жылдағы бір жұмсақтап айтқанда бүкіл минустарға нұрсұлтан назарбаевты кінәлайтындар бар осыған келісесіз мен жалпы радикалды пікірлерге келіспеймін бір жақты ол елбасының өзі де айтып отыр қателіктер кетті бізден деп бізде кешегі әулетте болған мысалы рахаттың жағдайы бар кешегі айсұлтанның тағдыры бар одан басқа да қаншама өзі сенген адамдардың аманатты ақырына дейін алып бара алмаған кемшіліктерді көзіміз көріп біліп отыр ғой қазір халық ұмытып кеткен шығар біз 90 жылдар айтысқа шығып жүргенде жоғарғы соттың төрағасы болған малақов деген сол адам қашып кеткен сол кезде ішкі істер министрі шумып деген болған сол қашып кеткен біз соны айтыста айтқанбыз тіптен сол осы алматыдағы орталық мешіт ашылған кезде орталық мешіт ашылған кезде мешіттің келіп лентасын ә, алматының әкімі храпунов қиған сол кезде мен айтыста айтқан сөзім бар бір қазақтың баласы келмеген соң мешітіңді храпунов ашып берді сүндеттелген бұрылың болмағандай сүйегіңе таңбасын басып берді депті. та мысалға осы сияқты қаншама сындар айтқанбыз бір кезде де міне сол кемшіліктерді қателіктерді елбасы өзі де айтып жүр сондықтан ә, біз әлгі ә, тазиктегі суды төккен кезде ішіндегі баласымен бірге лақтырып жібермеңдер дейді ғой біз соңғы кезде мына сөзді көп айтып кеттік қой отыз жылда түк болған жоқ отыз жылда бір жақсылық болған жоқ дейді онда біз өмір сүрмеген екенбіз да онда біздің дүниеге келген балаларымыз онда біздің болашақпен оқып келген қаншама жастарымыз біздің қаншама олимпиаданың көк туын көтергенде көзімізге келген жастар қуаныштар жақсылықтардың бәрін ысырып тастаған болып тұрмыз ғой сондықтан бұл жерде сөздің өзін біз әділетті қолдануымыз керек деп ойлаймын иә кемшіліктер болды қателіктер болды бірақ бізде соңғы жылдарда не жақсылық көрдік дегенде ирактың адамдары айтса болады соңғы жылдар біз не рахат көрдік деп сирияның адамдары айтса болады анау адамдарын өртеп жіберіп жатқан мяммадағы адамдар айтса болады да бірақ қазақстанда отырып біз осы жылда не жақсылық көрдік деген ә, сөзді ә, айту ол ә, әділетті деп айта алмаймын мысалы қара ерлан мен ауылға барам. ауылға барғанда біздің ә, ескі үй бар қара шаңырақ бар қарасам қара шаңырақта мен 16 -ақ жыл тұрған екенмін да ол үйде монша болған жоқ үйдің ішінде су болған жоқ газ болған жоқ даладан көмір әкеліп жағатын едік ә, арғы бір бөлменің ки ки киізі мен паласын түріп қойып ә, дәулегенге шомылатын едік ә, жазды күні душқа түсетін едік әйтеуір бір өмірімізді сүрген едік сол үйде бірақ сол үй маған ыстық мен сол үйді жамандыққа қимаймын он алты ақ жыл өмірім өткен да неге себебі ол менің үйім себебі ол менің қара шаңырағым біз отыз жылды бұл менің мемлекетім бұл менің қазақстаным деп қабылдай алсақ оның ішінде де көп жақсылықтар бар түк жақсылық көрмедік тек қана біз ұм, бақытсыз болып өмір сүрдік дейтін болсақ онда мен ана ауылдағы үйімді де барып сүріп тастауым керек та өйткені шынында да ол жерде бір керемет роскошьпенен керемет жағдайлар болған жоқ бірақ қаншама естеліктер бар қаншама ата әжемнің ақылы бар ол жерде қаншама күткен мен балалық бақытым бар ол жерде біздің ауылдың мектебі бар бір қабатты сыртынан қарасаң бір ауылдың қоймасы сияқты не спорт залы жоқ не актив залы жоқ ештеңесі жоқ бірақ сол жерден жақсылық үшкемпірв шыққан сол жерден әзімбек жанқұлиев шыққан сол жерден мұхамеджан тазабек шыққан біз ә, спорт зал көрмей ақ актив залда ә, концерт қоймай ақ ә, үлкен кластың ішінде ә, жиынымызды өткізіп добымызды далада ойнап жүріп сол мектепті бітірдік бірақ осы мектепте мен не жақсылық көрдім осы мектепте не рахат бар деп айта алмаймын кемшілік іздей алмаймын себебі неге ол менің мектебім да ол менің балалық шағымның куәсі да сол сияқты бұл 30 жылда біреулердің балалық шағы біреулер үйленді біреулер балалы болды біреулер той жасады біреулер қызық көрді біреулер үйлі болды біреулер өзінің махаббатын кезіктірді сол сияқты ол 30 жылдың ішінде де қаншама жақсылықтар бар ал енді елбасы ол адам елбасы ол пенде біз ә, мүмкін елбасының аса мейірімділігінен де ол ә, кісінің ол ә, осы ауыр сөздерді арнап отырған шығармыз ол кісі ешкімді өзін боқтағаны үшін немесе өзін таттаған үшін қуалап жүріп қайғы қасіретке ұшыратып жатқан жоқ қой қаншама жүз мыңдаған адамдар он ә, мыңдаған ауыр сөздерді айтып жатса да ол кісі отыр ғой қалай болғанда да тоқсаныншы жылдары мықты билік бір кісінің қолында болмаса бір кісі аманатты мойнына алып ә, ана бір қиын қыстау кезеңдерден ә, кейбір нәрсеге қарамай сілкіп алдыға жүріп кетпесе мүмкін осы күнге жетермек жетпеспек біз өзіміз енді үлкен билікте болмағасын ә, мысалға бала шағасына байланысты әртүрлі сөз айтамыз біз оны ақтамаймыз бала шағасына байланысты бірақ бірақ ол қызметке барға барған кезде белгілі болады біздің бала шағамыз не болатыны жалпы мен өзі біреудің бала мен кісіні табалағанды жақсы көрмеймін мысалы кейде біреудің қызы қайтып келіп жатады кейде біреудің ұлы инвалид болып жүреді кейде біреудің он баласы бар бірақ содан жақсылық көрмей жатады әке шешесі өзі бұрыннан келе жатқан әулиелердің сөзі бар кімді қандай қателігі үшін кемшілігі үшін табаласаң соны өз басыңнан өткермей өмірден өтпейсің деген сөз бар да иә yeah, біз қателікті кемшілікті кемшілік қателік деп қараймыз бірақ табаламауымыз керек осының ә, ара жігін ажыратуды парасаттылық дейді сондықтан елбасы қолынан келгенін жасады елбасы әлемдіктен деңгейдегі қаншама халықаралық мәселелерді шешті біздің ұрпақтан ұрпаққа қазына болып қалатын шекарамыздың мәселесін шешіп берді ана игерілмей жатқан көрші елдеріміз көз салы отырған сол егеріп, арды, салып отырған солтүстікті игеріп қанша қазақты апарды астананы салып қаншама адам астанадан бақытын тапты былайша айтқан кезде осы күнге дейін алапат майдан көрмей соғысқа душар болмай ертеңгі күнімізді жоспарлап өмір сүруімізге себепкер болды біз оны сызып тастауға хақымыз жоқ енді ә, мысалға кеше елбасының талдықорғандағы ә, ескерткішін ә, құлатып жатыр ә, немесе қайсы бір жерде ол аты жасылған выпискаларды ә, алып тастап жатыр ғой оны мен бір үлкен абыройсыздық қасірет деп айтпаймын ол елбасының өзіне де керек болмаған нәрселер ғой ескерткішті елбасының өзі де керек қылмаған елбасы өз айтады ә, сұхбаттарында мен тек ана университетке ғана атымды беруді мақұлдадым дейді да қалған нәрселердің бәрінде былайша айтқанда әркім әртүрлі өздерінің айла шарғысыменен ә, жаңағы жақсаттанып жасап жіберген дүниелер сондықтан ол ескерткіш мен елді құлаған жоқ ескерткіш құлағанменен елбасы орында ол онсыз да елбасына керек емес нәрселер еді құдай керек емес нәрселерден құтқарып жатыр деп ойлаймын да мен жақсы <соқ> аға осы ә, сол бір күндері бесінші алтыншы жетінші ә, қаңтар күндері сы біздің телеарналардан ең көп сөйлеген адамдар меніңше өзі айдос сарым жанарбек әшімжан бір ерлан қарин сияқты бір қырық пен елудің арасындағы ағаларымыз жігіттер болды сіздің тұстастарыңыз осы біздің басу айтатын ақсақалдарымыз қайда деген бір заңды сұрақ туады да енді бәріне елбасыны кінәлап жатырмыз ғой енді елбасын кінәладық енді ақсақал жоқтығына кімді айыптаймыз қазір бір аузы дуалы пәтуалы ақсақалдар қайда біздің енді жаңағы сіз айтып отырған ерлан қарин ағамыз болсын жанарбек ә, бауырларымыз болсын бұлар қоғамда белсенді боп елдің беделді ә, адамдары болып жүргендіктен де әрине халық шақырады ә, олар жұрттың алдында болады мысалға осы мемлекетшілдік жайында менің ойларымды тиянақтауыма жалпы кейбір пікірлерімді нығыздауыма себеп болған сол ерлан қарин ағамыздың пікірі ерлан қарин ә, әсіресе осы мемлекетшілдік пен мемлекет деген қасиетті ұғымдарды ол кісідей жеріне жеткізіп айтқан адам жоқ hmm. мысалы жанарбек ол шығармашылық адамы болғанмен салқын қандылықпен қазір саясатта қаншама қазақтың қамына жұмыс жасап жүр былай қарасаң ол да бір өзінің ұм, елге керек тұсын дәл тапқан сияқты мысалы айдос сарымға байланысты пікір көп ойбай позициясын өзгертіп кетті кеше алтыкеңнің шәкірті болып жүреді бүгін былай болып кетті деп мен айтар едім өте ақылды жігіт екен айдос сағарым. неге неге дегенде ұм, адам қай жерде еліне жұртына пайдасы тиеді сол жерде болуға тырысу керек та мысалға ә, бұрынғы шеф кеп қала ма немесе назарбаев билігі құлай деп қосановтың жиырма жыл өмірі күтумен бекер өтті да ең соңында мысалға президенттікке түсіп оның өзінде де елдің сенімін ақтаған жоқ ал айдос сағарым, ол ә, ол бір алтынбек ағамызға қиянат жасаған жоқ немесе ә, басқа да адамдарды лақтырып кеткен жоқ ол өзінің халыққа осы сәтте ә, нұр отанмен бірге болып биліктің қасында халыққа ә, көбірек пайда келтіретінін білді барды былайша айтқанда өмірге трезвый қарайтын адам екен да біз көбінде эмоциямен өмір сүргіміз келеді да немесе көбінде бір көңілдің ауанына қарай өмір сүргіміз келеді бір суық ақылға салып суық анализбен өмір сүруді западло деп есептейді қазақ адам деген реальный жағдайға қарау керек ә, ол не ол мысалға ә, назарбаев 19 жылы 19 тоғызыншы наурызда биліктен ресми кетті сөйтіп тоқаевқа тізгінді тапсырды сол күннен бастап біз тоқаевқа жәрдемдесуіміз керек етін және жәрдемдесе бастадық осыны біреулер сатқындық жағымпаздық деп есептей бастады оның қай жері қалай жағымпаздық елбасының өзі тізгінді тоқаевқа ұстатып отқан болса кетер кеткенше кешегі мәлімдемесіне дейін тоқаевпен бірге болыңдар мен зейнеттегі адаммын деген сөзді айтып отқан болса оның несі назарбаевқа жасаған сатқындық оның несі екі біз салқын ақылмен қарауымыз керек қой осы кейде мысалға қазақ баласын тәрбиелеген кезде нағашысын жамандап тәрбиелейді да мен таңғаламын екі ақ жұрт өзі әлі қайын жұртқа дейін уақыт бар мынау нағашы жұрт мынау өз жұрты екеуін де мақтап тәрбиелесең бірдеңкең кете ма иә нағашы жұртың сенің тай мінгізетін барғанда қамқорлық жасайтын бір жұртың бірақ негізгі жұртың мынау өз елің осының өзіне парасаты жетпейтін адамдар бар да мысалы қайын жұртын жамандап тәрбиелейтін сол сияқты иә ол елбасы елбасы мемлекетті құрды 30 жыл еңбек жасады енді тоқаевтың заманы тоқаевпен бірге болып халыққа қызмет жасайық дегеннің қай жерінде екі бар оның қай жері жағымпаздық неге адам мысалға елбасыменен бірге болса енді тоқаев келген кезде неге тоңқу керек неге оған қырын қабақ көрсету керек мысалға осы кешегі үлкен алапат алматыда өткен оқиғадан кейінде? тоқаев қызметтен кет ә, мен, сен менің президентім емессің деген адамдардың сөз әлеуметтік желіге шығып жатыр да ол нені зерттеп біліп қойыпты әлі тергеудің қорытындысы шыққан жоқ әлі зерттеулердің нәтижесі шыққан жоқ әлі осы оқиғалардың соңғы тұжырымы шыққан жоқ ол ә, осыдан бастап уже тоқаевқа кет деп жатыр сондықтан кеше ойланбастан сөзгеріп назарбаевты құртып жіберу керек деген адамдар бүгін тоқаевқа кет деп жатыр ертең осы екі адамнан да артық бір адам келсе оның да жақпайтын бір нәрсесі табылады сондықтан біз мына саясатқа да төңірегімізде болып жатқан оқиғаларға да салқын қандылықпен эмоциямен емес салқын ақылмен дәйекпен дерекпен құжатпен қарап өзімізді әдеттендіретін болсақ одан шығатын нәтиже үлкен деп ойлаймын енді кешегі кеңестік кезеңнің соңғы жылдары бізге қартайған қарияларды көбейтіп бергенмен аузы дуал ақсақалдарды тәрбиелеп берген жоқ қой көбісі өзің шығармашылығының өзінің шығармашылығының деңгейінде өзінің өзін қолдайтын бір ө, топтың ортасында беделді да бірақ жалпы халықтың алдында өзінің ақсақалдығын қариялығын дәлелдей алған жоқ қой сондықтан оған сенімділікте жоқ мынандай сәттерде елдің алдына шығу үшін сенде төле бидей ә, бауыржан момышұлындай ә, ондай бір бедел болу керек қой бірақ ондай бедел кешегі аласапыран алаға барқалаған 90 жылдары ондай беделге ешкім жұмыс жасаған жоқ Әргім қарахан басының қамымен жүрді ғой енді міне 2020 мың жылдары ел басына күн туған кезде елдің алдына шығып мен осы қазақ үшін бір сөз айтайын деп едім деп айтатын адамға мұқтаж болып отырмыз сондықтан әлгі ә, әжептәуір әнеді пышық айтып қор дегендей елдің арыз талабы елдің алдында алаңға шығып айтқанмен артын арандатушылар пайдаланып кеткені сол аға осы шеру туралы да бірер сұрақ қойғым келіп отыр осы бейбіт митингіміздің соңы өзіңіз білесіз қаралы күн жариялаумен аяқталды өкінішке қарай енді сіз танымал бір сөз ұстаған азаматсыз ғой сол күндері неге сіз бір жастарға басу айтпадыңыз әлде бардыңыз ба біз байқамадық па ба? мен оған дейін айтатын сөзімді айтқан. менің жалпы қандай пікірде екенімнен халық хабардар әрине мен көп сөздерім бұрмаланды полицияның алдында жағы кемпірлердің жамбасынан тептеді деген ә, монтаждалған сөздерменен менің ойларым бұрмаланды ә, бірақ түсінген адамдар оны түсініп отыр мен ондай сөз айтпағанымды Үм, бірақ жалпы ә, мен бейбіт шеру деген нәрсені сол шеруге барып жалғыз баласынан айырылып отырған асыраушы қамқоршы жарынан айырылып отырған адамға біз қалай түсіндіреміз бұл бейбіт шеру еді деп түсіндіре аламыз ба соларға түсіндіру өте қиын иә ата заңымызда да ө, көп жерлерде де бейбіт шеруге рұқсат екені айтылған ешкім ол заңдылыққа қарсы шығайын деп отқан жоқ бірақ әр нәрсенің салдары менен оның орындалу шарттары ол өте маңызды нәрсе біз қай заманнан айтып келе жатқанымыз бұл қазақ баласы бұл батыр қазақ ол шыңғысханның әсігерін ә, кеше қаһармандыққа толтырған бұл анау ә, дунайға дейін барып атын суғарған бұл қазақ мынаншама ұлан ғайырдаланы ә, бейлердің ә, даналығы мен батырлардың білегімен ұстап қалды ғой бірақ бір нәрсе барды. да қазақ батыр қалық қазақ ә, атқа мінсе атасын танымайды қазақ оқтан да қорықпайды оттан да қорықпайды ол тіліп түседі ол жапырып өтеді бірақ осыдан кімге не пайда ал жапырып өттік ол өзіміздің еліміз өзіміздің жеріміз ғой ал тіліп өттік ол өзіміздің ғимаратымыз ол өзіміздің мүлкіміз ғой мысалға да сондықтан бір нәзік нәрселер бар ол не нәрсе батырлық қай кезде пайда береді оның артында аузы дуал ақсақал менен бәтуәлі би тұрған кезде мысалға мына талғардан шыға берісте мына думан бар бес ағаш бар сол жерде ыыы ә, тонау мародерлық қатты орын алған жоқ неге себебі ол жерде ел ағалары бар еді мысалы хайыр деген жігіт бар үлкен тайквондодан елге үлкен нәтиже көрсеткен қазіргі уақытта қаншама кәсіпкерлердің басын қосып қаншама батыр жігіттерді тәрбиелеп отырған хайыр деген ағамыз бар сол хайыр деген ағамыздың мемлекетпен бірігіп бі отырып ынтымақпенен жасаған қауіпсіздік шараларының арқасында мародерлар қарақшылар ол өңірдегі ресторандарды базарларды ана сауда үйлерінталн талқандаған жоқ қараңыз бір ғана ауылда хайыр сияқты бір ғана ел ағасының болуыменен сол төңірек тыныш болды сол сияқты ә, көптеген ә, жастардың бойындағы қажыр қайрат жігер батырлық дұрыс нәтиже беру үшін оның артында бір аға болу керек оның артында бір ел ағасы тұру керек ал ел ағасы тұрмаса бір би қандай да бір ә, тәжірибесі бар тұлға тұрмаса жастар ол қынсыз қылыш секілді ол өзіңнің қолыңды кесіп кетуі мүмкін ол өзіңнің денеңді жарақаттап жіберуі мүмкін да жастардың қажыр қайраты сондықтан мен қазақ жастарының батыр екеніне қазақ жастарының қайтпайтын қайсар екеніне еш күмәнім жоқ бірақ қылышқа қын керек тұлғаға тұғыр керек сол сияқты ә, біз осы жерде көрдік шынында да ел ағаларынан біз зәру халық екенбіз біз, біз ақсақалдарға мұқтаж халық екенбіз осы өткен үлкен аласапыран оқиға бізге осы олқылықты көрсетіп берді көрсетіп берді сондықтан ә, шеру шеру ол бір ғана тәсіл халықтың ой пікірін жеткізудің ол бір ғана тәсіл ал одан басқа мың тәсіл бар депутаттар арқылы жеріне жеткізу хат ә, жазу қаншама талап арыздарды ұйымдастыру беделді адамдарды алдыға салу ә, шын мағынасындағы беделді адамдардың белгілі болып ә, билікке абыройлы болуына үлес қосу деген сияқты жалғыз шешім шеру емес ол мың шешімнің ішіндегі бір шешім қана ал мен неге осы күнге дейін жалпы ә, шеруге шығудан қорқып келдім себебі айтқанның ауыз жаман жылағанның көзі жаман кешегі қанды қол қарақшылардың ниеті бұзық адамдардың ойы жақсы пейілі ақ қазақты пайдаланып кетті отқа итеріп кетті міне осыдан қорққан едік сол қорққан нәрсеміз болды сондықтан біз әлде болса мәмілемен шешетін ортада жиында стол басында дастархан басында шешетін ана билікте отырған әкім қараларда да кекіреймей елдің арасына кеп артық сөз айтпай сол халықтың баласы ретінде халықтың қызметшісі ретінде солармен тіл табысуға жақындау керек қазір енді ә, тоқаев президентіміз тыңдаушы билік деген ә, терминді біздің санамызға сіңірді ғой енді тыңдаушы ғана емес сол ә, тыңдата сөзіңді тыңдау үшін елмен араласатын халықтың қасына келіп тізе қосып отыратын әкім қаралар шығу керек арамыздан аға осы бейбіт пейілмен алаңға келіп талай жастың арандап қалғанын көріп отырмыз міне өзіңіз де айтып отырсыз жалпы кейіннен бір іс насырға шапқаннан кейін бәлкім енді посттарын стористарын өшіріп те тастаған шығар бірақ талай танымал адам өнер адамдары бір жиналайық алаңда бас қосайық деген сияқты үндеулерді сол бір күндері бір көп жасады топтасуға шақырды қарсы шығуға болады деген бір ойларды пәтуаларын беріп жібергенін көріп отырмыз социальный сетьте ватсаптан ватсапқа тарқады жалпы менің сұрағым жалпы осы бір қаралы күндері өзіңізде айтқандай бір нақақтан нақақ өліп кеткен адамдардың қанының бір сұрауы кімде өзі кім ойланбай сөйлеген болса кім артын болжамай ө, бір эмоцияға әсер ететін сөз айтқан болса әрине солардың бәрінің үлесі бар егер билік тарапынан заңға сүйенбей барлық нәрсе өлшенбей әмір берілген болса бірақ біз көріп отырмыз тоқаев қарапайым халықты атуға әмір берген жоқ терроршыларды терроршыларға қосылған қарақшы топтарды құрықтауға байланысты пәрмен берді оны біз анық көріп отырмыз сол себептен әр адам өзінің сөзінің салдарына жауап беру керек адамдардың эмоциясымен ойнамауымыз керек оның ішінде қазақ сияқты арқасы қозып тұрған батыр халықтың эмоциясымен ойнау өте қауіпті қазақты бір көтерсең оны тоқтата алмай қалуы мүмкін себебі айттық қой қазақ қынсыз қылыш сияқты ол өзінің денесінде де тіліп тастауы мүмкін сол себептен ә, жауапсыз сөйлеу өте қатерлі біз алдағы уақыттарда осыдан сабақ алуымыз керек кәдімгі елге мен батыл болып көрінемін халықпен біргемін деген бір ә, жалған ұранның жетегінде ә, елді қоздыру ол елмен бірге болу емес елдің тағдырымен ойнау бір пікір айттың ба елді елді бір бағытқа бұру үшін сол пікіріңде ертеңгі бүкіл салдарына да жауап беретін дәрежеде сезініп айту керек та сол нәрсені ол молда болсаң да қоғам қайраткері болсаң да мемлекеттік қызметтегі адам болсаң да соңына дейін ә, жауап беруің керек сол қай жаққа шақырған болсаң қай нәрсеге үгіттеген болсаң соның салдарына да жауапты екеніңді түсінуің керек біздікілер сезіне алмаған сияқты ғой а қалай ойлайсыз әрине сезіне алмады өйткені көптеген адам э, эмоциямен өмір сүріп жатыр да мысалға ойбай э, міне одкб кірейін деп жатыр екен бітті орысқа құл болдық енді әскер шықпайды екен міне тәуелсіздігімізді тоқайып беріп жатыр деген кезде қаншама жылап адамдар хат жазды қазір көзіміз көріп отыр он шақты күн сес болып э, біз есімізді жиып алғанша бізге арқа сүйеу болып тұрды да олар әскері де барлығы да кетті соның алдында тәуелсіздігімізден айырылдық біттік деп айтқан сөздердің жай сөз екенін қазір көзіміз көріп отырды. да сондықтан қаншама ел танитын жұртқа белгілі деген адамдардың өзі елдің эмоциясымен ойнайды да м жанаға осы полиция департаментіне алматының шабуыл жасаушылар аллаху акбар деп айғайлаған, енді қазақша аударсақ алла ұлы деген сөз ғой айтылып жатыр жазылып жатыр Өз жалпы мұсылманшылықта бір адамды өлтіру ату бір өлтіру түгілі ренжітудің өзі ауыр дүние екенін айтып жатырсыз ғой қазір жалпы құдайды ауызға ала отырып бір оқ жаудыру ол қандай мұсылманшылық аға өзі жалпы ондай адамды мұсылман деп айтуға бола ма осы жақында мына тәжікстанның президенті эмомали рахман бір жақсы сөз айтты терроризмде дін мен ұлт жоқ деді да ол аллаху акбар дей ма от ә, имени христоса дей ма не десе о десін оның дінге қатысы жоқ ол адамдардың халықты қырып жоятын оқ атып біреудің өміріне қауіп төндіретін адам ол дінмен қатысы жоқ адамдар ғой олар мүмкін ә, дін, дінді арандату мақсатында немесе ә, осы бәлені мұсылмандардан ә, көрсіндеу мақсатында жасауы мүмкін бірақ дін менен терроризмнің арасында еш байланыс жоқ мысалға енді біздің ата ислам сол исламды қарап отырсаң құран мен пайғамбардың сүннетінің қағидасында қандай нәрсе бар сен егер біреудің үйіне барсаң дейді үйдің қожайыны үйдің ішінде ек бар екенін біліп тұрсаң да кіруге рұқсат сұрадың ба сен қайт деді ма қайт сода саған қайыр бар дейді да жақсы ниетпен біреудің үйіне есігін қағып мазасын алма деп жатыр сен біреудің өміріне кірмек түгілі біреудің өміріне қатер төндірмек түгілі біреудің жан дүниесіне кіріп оның рухын ұрламақ түгілі бейбітшілікте біреудің үйін бейсауат мезгіл қақпа деп жатыр ислам діна міне біздің дініміздің шақырып жатқан гуманизмі біздің дініміздің шақырып жатқан бейбітшілігі сондай сондықтан ол алаңда болама, қай жерде болады кісінің өміріне қиянат жасап біреуді өлтіремін деп біреудің үйіне бала шағасына мүлкіне қауіп төндіріп жатқан адам аузынан қандай сөз шықса да сыртқы киім сипатында қандай да бір діни элементтер көрініс тапса да оның дінге еш қатысы жоқ исламға еш қатысы жоқ адамдар олар аға осы сол бір күндері мемлекеттік телеарналар бір елдегі қасіретті қаңтар жаңағы аталып кеткен осы оқиғаға қатысты бір менің ойымша бір әлі күнге бір сараптамалық бағдарлама анализ дүниелер бір ұсынбаған сияқты әсер қалдырады бір әртүрлі бар көп қисын көп әртүрлі әңгімелер көп қой енді сіздің версияңыз қандай аға бір бесінші қаңтар күндері алтыншы қаңтар күндері бір тырнақшаның ішінде сахнаның сыртында өз елімізде не болды сіздің ойыңыз қандай сіздің версияңызды бір тыңдап көрсек қазір зерттеулер жүріп жатыр тергеу қорытындылары әл шыққан жоқ сондықтан ешкімнің 100 пайыз кесіп пішіп бұл жағдай деп айтуға ақысы жоқ бірақ мен рухани тұрғыдан бір түйінді айтқым келеді осынша аласапыран 200-ден астам кісі өмірден өтіп осыншама алапат бүкіл мемлекетіміз халқымыз дүр оқиғадан кейін біз тәубешіл болып құдайға жақындасақ ынтымақ амырашыл болып қазақ қазақтың қадірін білсе мемлекеттің көк елдің жердің қадірін білсек онда бұл бізге болған бір сынақ ал егер осыдан кейін де біз түсінбей жауласып досқа дауласып босқа деп абай айтқандай ары қарай қырылысып қырқса беретін болсақ онда бұл бір азап келген екен да бізге менің айтарым осы жақсы рахмет аға